кенесары хан өлтірілген 1847 жылдан бастап қазақтың өз алдына дербес әскері болған жоқ сондықтан арада 70 жыл өткен соң алаш әскерін кәсіби тұрғыда даярлау қиындық тудырды бұл жөнде алаштанушы ғалымдар өз ойларын былай баяндайды әскер құру үшін арнай офицер инструкторлар мен ә, юнкерлер дайындайтын оқу орындарын ашу міндеті тұрды алаш қаласында әскери құру ісіне байланысты қазақ ұлтынан офицер мамандарды даярлау үшін 18 жылдың күзінде офицерлер дайындайтын медресе ашылды бұл медреседе ғабдулла қоскеев ахмет әуезов смағұл әмзин омар Ермухаметов, ғабдуллах ғабдулла рахимов хакім байсекеев сынды қазақ жастары оқып әскери өнерді меңгере бастаған офицерлік мектептің ашылуына хамид тоқтамысов ойтқы болып отыр атап өтерлігі осындай юнкерлік училище жмпитда да ашылды әскер құру немесе ұстап тұру мәселесінде түрлі кедергілер кездес, кездесіп отырды осыған байланысты алаш орданың уақытша сібір үкіметіне жолданған қатынас хаттарында ең алдымен әскерге керекті қару жарақ пен қаржы мәселесінің жетіспеуі жөніндегі баяндауларды жиі кездеседі мәселен әскери бөлім меңгерушісі капитан тоқтамышев пен подпорчик Марусевич, қол қойған мына қазіргі кезде семей қаласында құрамында 28 офицермен офицер мен жаттығуды бастаған 750 атты ә, жігіттері бар бар бірінші алаш атты полқы құрылды сонымен бірге қаржатсыз, қару жарақсыз киімсіз нұсқаушысыз отырған Павладар қаласында 150 жігіт зайсанда 200, қарқарылда 250 және өскемінде 250 жиналды деп ұлттық әскери құру жөніндегі негізгі кедергілерді атап көрсеткен екен қаржы проблемасына байланысты мұхамеджан Тыншпаев тамыз айының басында омбыдағы әлихан бөкейхан мен Хамид тоқтамысовқа телеграфпен хат жолдайды аталған хатта ол алыс жатқан болыстардан тіпті басқа уездерден келіп жатыр екінші полк құруға екі полкты бұйрық бойынша өткізуге қол жеткізіңіз әйтпесе индидант барлығынан бас тартады Қаржат бітті бұдан әрі қаржат бөлуді жергілікті штаб тоқтатты бірінші алаш полкін тарату мәселесі тұр күн сайын жаңа шақырушылар келіп жатыр амалсыз жағдай орнығуда дереу телеграфпен хабарласыңыз деп қалыптасқан жағдайды мәлімдеген жалпы әскер құру мен оны ұстап тұру аса қиын болды мәселен алаш шарбаздарына ыңғайлы біріңғай киіммен қамтамасы етілген әскери форма жұмыстарына алаш арыстарының әйелдері араласып тұрды алаш әскеріне қажетті әскери киімді алаш шортаның қайраткерлерінің үй іштері аса ынталықтылықты танытқан мәселен алаш орда үкіметінің мүшесі мұхамеджан тынышбаевтың зайыбы Гүлбақрам тынышбаеваның бастауымен алаш қаласының тұрғын әйелдері әскери киім тігу мақсатында арнайы әйелдер қоғамын құрған воля народа газеті 37-ші санында осындай мақала шыққан екен тоқтамысов сарықа газет арқылы қазақ әскерінің атынан әскерлердің киімін тігіп берген алаш қаласындағы ханымдарға көптен көп тәңір жарылқасын айтуды міндет көрдім әсіресе күні түні демей қызмет қылған бөкейханова гүлбахрам Тынышпаеваға Қәм, алаш баспаханасының басқарушы шынжы мырза көребаеваға көптен көп тәңір жарылқасын айтамын қазақтың көңілді әскерінің бастығы хамит тоқтамышев деп алғысын білдіреді жалпы алаш әскерінің киімдері әр полтың ерекшеліктері қандай әскери құрамалардың сапында болғандығы жеке зерттеулерді талап етеді дәл осы тақырыпты толығырақ зерттеу керек азат елдің алаш азаматтарының өмірін толыққанды зерттеу біздің мойнымызда бұл сапалы қазаша контентті қолдау білдіріңіздер сау болыңыздар